Жер кодексіне енгізілген өзгерістер халық көңілінде алаң тудырды. Мемлекет басшысының бүгінгі шешімі бұл күдікті сейілтті. Тілшілерімізге берген сұхбатында ақын мемлекеттік сыйлықтың иегері Несіпбек Айтұлы осындай ойын білдірді. Бұл халықтың тағдыры. Халықтың тағдыры менен ойнауға болмайды. Мынау ойланбай шығарған, мынау халықпен ақылдаспай шығарған заңды жаңа елбасының жаңа көрсетіп жатқаны өте дұрыс деп ойлаймын мен. Сондықтан бұны толғанып барып, халық шешу керек бұны түптің түбінде. Жер халықтікі. Сондықтан елбасы да айтты ғой жаңа, біз не үшін жасап отырмыз? Барлық шаруалардың халық үшін жасап отырмыз деді ғой. Сондықтан халықпен ақылдаспай ұшқары шешім қабылдауға бұдан кейін болмайды.